Бай және кедей адамдардың ойлау стратегиясы. 6 категория жадности соблазна и категория стабильности. Кедей адамдар тез байым, бірден дамып кетем, бірден ақша табам деп ойлайды. Соның артынан қызығушылықпен жүріп, түрлі азартты ойындарға кіріп, казиноларға кіреді және лотереяларға өте көп қатысады. Лотереяларға ұтатын шығар, бір күн, 2 күн ұтуы мүмкін, бірақ күнде ұта бермейтіні өте анық. Бай адамдар әр іске тұрақты болудың және жетістікке лайықты болудың қажет екендігін өте жақсы түсінеді. Өз мақсатыңа жету жолында тұрақты бол. Және кез келген іске бірден жетістікке жетем, бірден ақша табамын деп ойлап, артынан жүрудің қажеті жоқ. Керісінше, өз ісіңе тұрақты болып, әр тұрақ тапқан ақшаңды одан сайын күннен күнге көбейтіп, сол арқылы жетістікке жеткенің дұрыс. Тұрақтылық, яғни стабильность әрбір іске жетістікке жетудің басты кілті болып табылады. Негативті установкаларымызды позитивке бірге ауыстырайық.